Сіз білесіз бе, бүгінгі күнде сіз үйде отырып-ақ 30 мемлекеттік қызметті қолтаңбасыз, қолжетімді түрде электрондық үкімет порталы арқылы ала аласыз. Ол үшін сіз бір рет халыққа қызмет көрсету орталығына барып, ұялы телефон номеріңізді www.egov.kz порталына тіркейсіз. Оның ең оңай тәсілін дәл қазір мен көрсететін боламын. Сіз үйден шықпай-ақ бір реттік пароль арқылы 30 мемлекеттік қызметті 2 минуттың ішінде ала аласыз. Көрдіңіз бе, компьютеріңіздің басты бетінде түрлі браузерлер орналасқан. Олар Mozilla, Chrome, Explorer болуы мүмкін. Мәселен, Chrome браузерін тышқанмен екі рет шерту арқылы ашасыз. Мұнан соң клавиатураны ағылшын тіліне аудару арқылы egov.kz мәтінін адрестік жолаққа тересіз. Теріп болған соң Enter батырмасын басыңыз. Порталдың жоғарғы жағындағы тұрған мына кіру батырмасын басыңыз. Келесі ашылған бетте мына тұрған төрт бөлімнің ішінен бір реттік жасырын сөз бөлімін таңдайсыз. Алдыңызға ашылған жолақтарға ЖСН және телефон номеріңізді тересіз. Теріп болған соң код алу батырмасын басыңыз. Мұнан соң ұялы телефоныңызға тез арада 5 таңбалы код келіп түседі. Осы 5 таңбалы кодты мына тұрған арнайы жолаққа тересіз. Енді жүйеге кіру батырмасын басыңыз. Міне, біз egov.kz порталына ендік. Өздеріңіз көріп тұрғандай, egov.kz порталынан мекен-жай, некеге тұру туралы, жылжымайтын мүлкі бар, не жоқ екендігі туралы анықтаманы алуға болады. Сондай-ақ айыппұлды және салықты көру, төлеу, заңды тұлғаларды тіркеу секілді электронды үкіметтің басқа да 30 қызметін лезде ала аласыз. Мәселен, мекен-жай анықтамасы. Ол үшін бастапқы беттегі жұмысқа орналастыру және жұмысты іздеу қызметін таңдап, еңбек қарым-қатынасы батырмасын басыңыз. Мұнан соң мекен-жай анықтамасын алу батырмасын басыңыз. Жаңадан ашылған бетте онлайн сұрау батырмасын шертіңіз. Бұл жерде қалауыңызға қарай өзіңізге, балаңызға немесе жұбайыңызға пунктілерінің біреуін таңдаңыз. Содан соң қол қою және анықтама алу батырмасын басыңыз. Келесі деңгейде қол қою тәсілінің үш түрі шығады. Міне, осы үш түрдің ішіндегі SMS құпия сөзін пайдаланып, қол қою батырмасын таңдаңыз. Мұнан кейін мына тұрған кодты алу батырмасын басыңыз. Аз уақыт ішінде телефоныңызға тағы да 5 таңбалы код келіп түседі. Міне, дәл осы 5 таңбалы кодты мына тұрған арнайы жолаққа енгізіңіз. Кодты енгізген соң кодты тексеру батырмасын басыңыз. Келесі деңгейде мына мәртебесін жаңарту батырмасы пайда болады. Сіз осы батырманы пайда болған кезден 5-10 секунд ішінде басуыңыз қажет. Өздеріңіз байқағандай, мекен-жай анықтамасы бізге екі тілде ұсынылады. Өзіңізге ыңғайлы тілді таңдаңыз. Жаңадан ашылған бетте сіздің мекен-жай анықтамаңыз пайда болады. Енді соңғы қадам: мына жоғары жақта тұрған принтердің суретін басыңыз. Содан соң ашылған терезеде печать батырмасын басыңыз. Міне, сағаттап кезекке кеткен уақытыңыз да үнемделді. Әрі сіз озық технологияны жетік меңгерген адамға айналдыңыз.